өңірде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне көшуге қатысты ақпараттық түсіндіру жұмыстары жүйелі түрде жалғасуда жаңа жоба екі мың он сегізінші жылы енгізіледі ал ағымдағы жылдың бірінші шілдесінен бастап жұмыс берушілер жұмысшылар үшін жарналар аудара бастады міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінің арнайы қорына облыс бойынша жалпы көлемі 81 миллион теңгеге жуық жарна түскен жүргізілген үгіт насихат жұмыстары барысында анықталғаны өңір тұрғындарының 70%-ға жуығы аталмыш жүйеге оң баға беріп отыр также ответственность за категорий граждан мемлекет халықтың 15 санатын өз қамқорлығына алады олардың қатарында 18 жасқа дейінгі балалар көп балалы аналар жүкті елдер және балаларына қамқор болып кезекті демалыста отырған аналар зейнеткерлер мүмкіндігі шектеулі жандар әскери салада еңбек ететіндер түрмеде отырған азаматтар кіреді бұл санаттағылар да емханаларға барып өздерінің осы санатта екендіктерін анықтауға қажет әйтпегенде мемлекет жарна төлемеуі мүмкін міндетті медициналық сақтандыру жүйесіне тіркелмес бұрын әр адам өзінің әлеуметтік мәртебесін анықтап алу қажет ол үшін халыққа қызмет көрсету орталығы немесе кез келген ауруханаға барып туу куәлігіңізді яғни жеке сәйкестендірілген нөміріңізді көрсетсеңіз болғаны әр адамға жеке сақтандыру полисі ашылады сөйтіп таңдаған емханаңызға барып тексеріле аласыз ай соңында сізге кеткен шығын есебі сақтандыру қорына жіберіліп отырады население должно понимать значимость тұрғындар жаңа жүйенің маңыздылығын түсінуі қажет өйткені жарна ай сайын төленуі тиіс ал уақытылы төленбеген жарнаны өсіммен төлейтін болады сондықтан жеке кәсіпкерлер мен өзін өзі жұмыспен қамтушылар міндетті медициналық сақтандыру жүйесіне тезірек енулері тиіс өйткені жарна төленбесе кепілдендірілген тегін медициналық қызмет көрсетілмейді бұл жүйе халық денсаулығын жақсартуға және өмір сүру ұзақтығын ұлғайтуға сапалы медициналық көмекке қолжетімділікті арттырып халықтың амбулаториялық дәрі дәрмекпен қамтамасыз етілуіне жол ашпақ ерболат серікбай арман балбергенов көкше ақпарат